Енді ничего енді. Ничего. Болды ғой. Барлықтарына рахмет, шын ниеттен келіп, осылай уақыттарын бөліп, құттықтап келіп жатқандарыңа. Риза болсын. Мен ғана туған күнімде емес, осы барлығының туған күнінде осылай басымыз қосылып, бір Әумин. ақшада бір үйдей болып, аман есен жүре берейік. Барлықтарыңа сабақтарыңа табыс тілеймін. Осылай күліп ойнап, бір дастархан басында жүре берейік. Е, біреу киінді ау деймін. Е, бопты, жылшы. Кім келсе де ол келсе. Қайда мұғалім? Көрші. Жеуін жеп алып па? Кім екен? Ой, осындар кештіңдер ғой, бауырым. Әр қонақтың құты болады дейді. Бірдеңе алып келген шығарсыңдар. 16. Аза, бірақ өзің неңді көрсетпей тұра тұршы, тіпті, ма? Қонақтар келіп жатыр деген. Қонаққа бер, қонаққа. Жейсің адам. Отырсаңдаршы. Е, жоқ, Былай ракет қойшы. Кешіккен жері үшін сендерге жазаны тоса айтасыңдар. Айтасың. Айтасың, бәрі айтып шықты. Тыңдаңдар. Шш. Түсірмеңдер анда. Давай, давай, давай. Мына есе оқы. Аа? Түсір, түсір, түсір. Бұл әңгіме иесі айтып жатыр, е. Аш. Айтшы, айтшы. Қойсай, түсірмесе түсірмей қойсай. Әй, өзі завод қой. Тыңдай, тыңдай. Әй, өзі завод қой. Ай, түсіре берші. Қарасай. Ештеңе қылмайды, түсіре бер. Түсіре, түсіре, Көрдің түсіре. ба? Деген мынау. Алда үстен микрофондағы. Я, ол. Соны ала берші. Оған да шүкір. Біреуге алып. Рахмет. Ұзақ болсын, ешқашан ауырма. Үйде. Сүйгеніңе сүрінбей қалсаң. Қойшы. Я, ё-моё, е. Әдемі. Берік, саған. Қадыр, досым, туған күнің құтты болсын. Саған зор денсаулық, таусылмай сарқылмас бақыт тілеймін. Армандап жүрген армандарың болса, орындала берсін. Өмірің ұзақ, тегіс, жарқын болсын. Тағы да бір есте қаларлық оқиғаларға толы болсын. Туған күнің құтты болсын. Әумин. Айтпаңдар, айтпаңдар. Айнат. Айтып қой, айтып қой. Е, я, аза, бля, аза. Давай, құттай, досым, құттай. Мына алып кәдімгі Тамам жоқ. Кезек. Я, енді өзінің жақында қасында жататын дос баласы аяқтасын, дұрыс па? Неше жылдан бері екен? 3 жылдан бері ма? Арамызда ашты, тәтті де, реніш те, арамыз бәрі өтіп жатыр. Жалпы ортаға. Бәрі өтіп жатыр деп қой. Әне. Тасқа деші. Жылдан жылдан осындай жаңа ортаға Алла бер сыйсыншы. бәрін бастан келеді. Келіңдер, отырыңдар. Сендер осы басыңдар осы ортадан. Отырыңдар, бәріміз бар болып. Тілейміз бәріміз. Бүйтіп отырайын. Осылай мына берейік. жерде. Елдің орнымен ойлаған мақсатына жетіп болсын. Егер де, в общем, бәрін бірге, қиыншылықтардың бәрін бірге дейік, түсінікпен тату тәтті өтеді. Жарасып алыңдаршы. Жарасып жүрміз дейді. Тағы сендер көңілдеріңе рахмет, бәріміз ұйымдастырып, белсенді болып, көп рахмет. Құтты болсын, досым, туған. Я, на. Ауыз айтты. Кім қатты? Ол жігіт. Очкиіңді бір тағып, бір тағып, бір тағып. Давай, давай, айт ол. Кім тағы? Так, мен аяқтаймын ба не? Айнұр бар. Ай, Айнұр бар десем. Аяқта жүрмін. Go. Go, go. Ойбай, бір майғылық болды. Давай, давай. Бүгін 13 күн, октябрь. Туған күнің, туған күнің құтты болсын. Әумин. Көп жаса, бай бол. Әумин. Айтайын, күлмейді ағасы. Жоқ, мен мысалы айтайын, иә, осы общагіде ең бірінші көрген дос балам. Мен қазір кіммін? Осы Қадырбектің арқасы, дұрыс па? Мен оны мойындаймын мысалы. Иә. Сол, жоқ, бүгін мысалы туған күні, бәрін осы мен жинадым, иә. Бәрін жинадым, бәрі келгендерге рахмет. Молодец, сен Рахмет. зорсың. Жоқ, мен деп айтқан жоқпын, бәрін қостым әйтеуір. Сол бәрі мысалы, сен бәрін ешқайсысын танымайтын едім, егер қасымда Қадырбек болмаса ше. Сол айтамын, короче, Қадырбек, біздің ортамызда өйстіп қуып жүре бер, болды ма? Біз соған жетейік. Жылдан жылға жете берейік туған күніңе. Өйстіп қуып, біз келесі күні одан да жақсырақ. Ең жаман туған күніміз.